Астанада Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев бірқатар жоғары шенді шенеунік пен бизнес, білім беру және мәдениет салалары, құқық қорғау органдары өкілдерін мемлекеттік наградалармен марапаттады. Тәуелсіздік күні қарсаңында денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов, ұлттық экономика министрі Тимур Сүлейменов құрмет орденімен наградталса, қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсібі министрі Бейбіт Атамқұлов, премьер-министрдің орынбасары Ерболат Досаев, Маңғыстау облысының әкімі Ералы Тоғжанов парасат орденінің иегерлері атанды. Парасат орденін иемденген азаматтардың қатарында Жамбыл облысының әкімі Асқар Мырзахметов те бар. Осыған дейін түрлі басшылық қызметтерде абыройлы еңбек етіп келе жатқан оңтүстік өңірінің тумасы бұл марапатқа лайықты. 2009-2015 жылдары оңтүстік Қазақстан облысының әкімі қызметінде жүре отырып, халықтың игілігі үшін атқарған бірқатар шаруалары сөзімізді қуаттаса керек. Олардың қатарында үдемелі индустриалды даму бағдарламасы, бизнестің жол картасы 2020 жұмыспен қамту 2020 бағдарламаларының жоғары көрсеткіштермен орындалуы, ауыл шаруашылығы саласының ерекше қарқын алуы бар еді. Сонымен қатар Шымкент қаласының әкімшілік іскерлік орталығының көшірілуі де Асқар Мырзахметовтің есімімен елдің есінде қалып отыр. Ондағы заманауи драма театр мен Түркістан сарайының бой көтеруі де көптен түйіні тарқалмай келе жатқан мәселе болатын. Қапал Батыр көшесіндегі көпірдің қайта құрылуы халықтың көкейіндегі түйткіледі. Сөз соңында Жамбыл облысының әкімі жерлесіміз Асқар Исабекұлы Мырзахметовті парасат орденінің иегері атануымен құттықтаймыз. Қызметіне толағай табыс, отбасына амандық тіледік.